Келес ауданының тұрғындарын не алаңдатады? Қандай мәселелер бар, жоспарлар қандай? Осы және өзге де сұрақтар Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдының Келес ауданы тұрғындарымен кездесуінде талқыланды. Мәселелер ашық айтылып, түйткілдер тарқатылды. Өңір басшысы тұрғындарды ашық диалогқа шақырып, ұсыныстар мен өтініштерін тыңдады. Облысты ауданды дамыту бағытындағы жұмыстарға да тоқтала кетті. Ауылдық жерлерді дамыту мақсатында ауыл ел бесігі жобасы аясында Келес ауданда 2023 жылы 12 елді мекенде 22 жобаны іске асыруға 2 миллиард теңге бөлінді. Бірлік, Абай, Қия жол, Құйған елді мекендерін электр қуатымен қамтамасыз ету үшін 415 миллион теңге бөлініп, құрылыс жұмыстары қолға алынды. Абай атындағы мектепке қосымша корпус құрылысы жүргізілсе, Жамбыл, Қошқарата елді мекендерінде мәдениет үйлері салынып, пайдалануға беріліп, өзге де әлеуметтік нысандар бой көтеруде. Жас мамандарға қолдау көрсету мақсатында 2023 жылы 94 маманға 32 миллион теңге бір реттік көтерме жәрдемақы, 60 маманға тұрғын үй сатып алу үшін 310 миллион теңге көлемді бюджет несиелер берілді. Мемлекет басшысы мектептерді жоғары жылдамдық интернетпен қамтамасыз ету бойынша тапсырма беріп отыр бүкіл Қазақстан бойынша. Енді білесіздер, біздер мынау негізгі аудан орталықтарында интернетпен дұрыс қамтылған мектептеріміз, бірақ мына шалғай орналасқан ауылдарда оларда былайша айтқанда қағаз жүзінде бар, нақты өздеріне барып тексерген кезде ол жерде бағанағы интернет желісі өте төмен болған. Келес ауданында жалпы өңірлік өнім көлемі 2021 жылдан бері 32% өсіп, 2023 жылы 118 миллион теңгеге жетті. Шағын және орта бизнес субъектілерінің саны соңғы 3 жылда 51% өсіп, 2023 жылы 12 мыңға жеткен. Кездесуде белсенділік танытқан келестіктер жайылым жер, ауыз су, газбен қамту, жол және өзге де инфрақұрылымдық мәселелерді көтерді. Ұсыныстар мен өтініштер тиісті бақылауға алынды. Тұрғындар жеке қабылдауда түйткілді мәселелерді ортаға салды. Кәсіпкерлік мәселесін қозғады, жер және ағын су жайын талқылады. Мәдениет саласына қатысты сауал жолдап, Ақтөбе ауылына мектеп салуды және балық шаруашылығын қолдауды сұрады. Жамбыл ауылдық округі Байғабыл елді мекенінен келген азамат жер мәселесіне қатысты шағымын айтты. Тағы бірі денсаулығына қатысты көмек сұрады, сондай-ақ жол мәселесін қозғады. Абай ауылынан келген азамат жер телімін беруді өтінді. Келесі тұрғын баласын шетелде емдетуге арналған тізімге қосып, қаржылай көмек сұрады. Сонымен қатар Қазақстан халқына қорынан қаржы бөлуге ықпал етуді өтінді. Ал енді бірі Абай ауылындағы мал базардың орнын жаңа салынған базарға көшіруді жөн санайды. Мәселелер бақылауға алынды. Өңір басшысының халықпен кезекті кездесумен жеке қабылдауы Сарыағаш ауданында жалғасады. Ұлжан Дадан, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.